Астанада 1997 жылы АИТВ, яғни адамның иммунитет тапшылығы вирусына шалдыққан бір адам тіркелсе, қазір бұл дертке шалдыққандардың саны 582 адамға жеткен. Бұл әрбір 100 мың тұрғынның 81-і ВИЧ-ке шалдыққан деген сөз. Осы қауіпті дертпен күресу және алдын алу мақсатында Астанада семинар кеңес өтті. Қалалық СПИД аурумен күрес жүргізу және оның алдын алу жөніндегі орталықта ғасыр дертіне шалдыққандарға көмектің барлық түрі тегін көрсетіледі. Тек Астана қаласы бойынша нашақорларға жылына 1,5 миллион шприц тегін таратылып, 6 сенім пунктісі жұмыс жасайды. Орталық қызметіне күніне 10-15 адам жүгінеді. Жалпы республика бойынша ВИЧ ауруына шалдыққандардың жалпы саны 20 мыңнан асып жығылады. Сізге қарап, мысалы маңдайына қарап, мына адам ВИЧ-те болуын ошақтауға болмайды. Ол сыртқы келбетінен айта алмайды ешкім. Не болмаса ол адамның жасын, жынысын таңдамайды. Бұрын әлеуметтік жағдайы төмен жанұяларда, не болмаса сондай орталарда кездесіп жатса, қазір тіркелгендердің арасында жақсы қызмет бабында істейтіндер, не болмаса әлеуметтік жағдайы жақсы жанұялардан келгендер бар.